абай аудандық полиция бөлімінің учаскелік инспекторлары әкімшілік аумақта рейд жүргізу кезінде құрамында есірткі заттары бар өсімдіктерді өсіру дерегін анықтады 48 жастағы жергілікті тұрғынның бақшасынан тәртіп сақшылары қарасора бұталарын тауып тәркілеп алды ал жауаптылар дабыл қағып отыр республика аумағында есірткіге тәуелдердің саны ресми статистикалық мәліметтерден едәуір жоғары қазақстанда есірткіге тәуелді 18200 адам бар соның бір жарым мыңы әйел бұл ресми статистиканы ішкі министерлігі министрлігі жария етті абай аудандық полиция бөлімінің учаскелік инспекторлары әкімшілік аумақта құрамында есірткі заттары бар өсімдіктерді өсіру дерегін анықтады 48 жастағы жергілікті тұрғынның бақшасынан тәртіп сақшылары қара сора бұталарын тауып тәркіледі сонымен қатар үйдің жанындағы мал қорасын тексеру кезінде скотчпен оралған екі үлкен қап марихуана табылды құрамында есірткі бар кептірілген өсімдіктердің жалпы салмағы 20 келі болды ер адам қылмыстық кодекстің екі бабы аса ірі мөлшердегі есірткі заттарын заңсыз сақтау және өсіруге тыйым салынған өсімдіктерді егу бойынша күдікті деп танылды қазіргі таңда ол уақытша ұстау изоляторына қамалды сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде полицейлер есірткеге қатысты кез келген заңсыздыққа жол бермеу туралы ескертеді есірткі заттарының заңсыз айналымы қоғамға үлкен қауіп төндіреді ал қазақстанда есірткіге тәуелді 18200 адамның бір жарым мыңы әйел жүзі кәмелеттік жасқа толмаған жас өспірім. түрмеде отырған мыңнан астам адам есірткіге тәуелді бұл ресми статистиканы ішкі істер министрлігі жария етті қоғамда белең алған бұл күрделі мәселені шешу мақсатында кешенді жоспар іске асырылмақ нашақорлық пен есірткі бизнесіне қарсы күрес жөніндегі құжат 2023-2025 жылдарға арналған келер жылдан бастап есірткіге тәуелді адамдарды анықтау бойынша жоспарлы жұмыс атқарылмақ денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша есірткіге тәуелділерді анықтау мақсатында аймақтарда арнайы жиырма орталық жұмыс атқаруда олар енді наркологиялық диспансер емес атауы психикалық денсаулық орталығы деп өзгертілді ал облыс орталықтарында қалалық емханаларда жетпіс алты алғашқы көмек көрсететін орталықтар және аудандарда екі жүз он екі арнайы кабинет жұмыс істейді аталған орталықтарда медициналық көмек пен кеңес алу тегін қалмыр қалмырзақызы алмас данабекұлы жаңалықтар